парламент мәжілісінде құрылыс кодексіне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы таныстырылды. Өздеріңізге мәлім, президент Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысында құрылыс саласында үлескерлік құрылысқа ғимараттардың заңсыз әрі орынсыз салуына қатысты өзекті мәселелері бар екенін айтып, құрылыс кодексін жетілдіру бойынша тапсырма бергенді. Осыған орай өнеркәсіп және құрылыс вице-министрі Тимур Қарағойшин құрылыс кодексіне енгізілген өзгерістер жайында депутаттарды хабардар етті. Құрылыс кодексіндегі басты жаңалық сейсмикалық аймақтардағы жобалау және құрылыс нормалары болып отыр. Құрылыс вице-министрінің айтуынша, еліміздегі аумақтың шамамен 45% соңғы жылдардағы зерттеу нәтижелері бойынша сейсмикалық қауіпті аймақтарға жатады. Сол себепті құрылыс компаниялары сейсмикалық оқшаулағы жүйелерді қолдануы, сейсмикалық қауіпті алдын ала бағалауды жүргізуі, құрылыс үшін алаңды таңдап, сынақтар жүргізіп, кешенді шаралар қабылдауы керек. Депутаттар өз тарапынан кодекс жобасын шикі деп сынап, әу баста мектеп болып жоспарланған құрылыстың тұрғын үйге айналып кетіп жататынын айтты. Заң жобасы өкінішке орай әлі де өте шикі. Кейбір қалаларда көрдік, ең бірінші жерді бізде мектепке береді, одан кейін корректировка жасайды, ПСД-ні ол мектеп интернат болады, одан кейін өзгертеді, оны интернат қылады, одан кейін өзгертеді, оны жатақхана қылады, а жатақханадан кейін бір қадам ғана оны көп қабатты үй болып шыға келеді. Ертең не мектеп жоқ, не ештеңе жоқ. Вице-министр болса, енді құрылыс саласын цифрландыру толық енгізілген соң, мұндай келеңсіздіктерге жол берілмейді деп жұбатады. Еще практикада бәрі әріптестер біледі, жеке сараптамадан 5 этаж үйді алып алады түзету үшін, содан кейін барып, ешқандай рұқсатсыз 9-10 этаж тұрады. А оның фундаментінің табанында ол каркас қарашоты бар ма жоқ па, ешкім қарамады, жатып отырған жоқ. Бәрі осының бәрін электрондық жүйелер тоқтатады. Мына сенаттың, мәжілістің қабырғасынан шыққаннан кейін градкадастр уже ПДП-мен генпланға шеңбір ұстап отыр. Бір генплан әлі цифрлық форматта тек Астана осы жақында салды. Цифрлық форматта. Енді соған ПДП-сін келтіру жөнінде жұмыстанып жатыр. Ал мәжілісмен Бақытжан Базарбек болса, аталмыш кодексте айтарлықтай өзгеріс жоқ деп сынады. Құрылысты жоспарлау жылда 2 рет түзетіледі. Қоғам оған наразы. Құрылыс кодексінде осы норма түзелеме десек, оны өзгеріссіз қалдырды. Ескі заңдағы құрылысшылардың мүддесін қорғайтын лоббистік нормалар жаңа кодекске көшірілген деп ашуланды. Депутат жақында лай көшкіні салдарынан Алматыда бір отбасы түгелдей көз жұмғанын еске салды. Не керек, Бақытжан Базарбек құрылыс министрлігінің дайындап әкелген заң жобасын реферат, курстық жұмыс, 200 беттік ақ қағаз деп бағалады. Дорогие коллеги, не питайте иллюзиями, что это какой-то новый документ. Тут ничего нового нет, это всего лишь 200 страниц белой бумаги. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.